Кез келген әскери іс-шара болғанда немесе мәртебелі меймандар келгенде қара форма киіп, қару асынған сарбаздарды көреміз. Бұл әскери полиция қызметкерлері. Олар қарулы күштер арасында құқықтық тәртіпті қамтамасыз етіп, өзінің өкілеттік шеңберінде анықтау және іздестіру жұмыстарын жүргізеді. Сонымен қатар әскери техникаларды лекпен алып жүру, оның қауіпсіздігін қамтамасыз етуде аталмыш әскери органның құзыретінде. Осындай жауапкершілігі мол қызметке Гүлжан Төкенқызы да ерлермен иық тірестіре жұмыс істеп келе жатыр. Әскерге 2010 жылдың қарашасында келген Гүлжан бастапқыда қызметкер ретінде жұмыс істеп өзінің әлеуетін көрсеткен. Осыдан соң Алматы гарнизоны әскери полиция басқармасына қызметке шақырылады. Міне содан бері ол аянбай еңбек етіп келеді. Әскери қызметкерде 4 форма болады. Парадтық, күнделікті, далалық және арнайы киімдер. Бұларда да өзіндік кию тәртібі бар. Сол тәртіп бұзылмас үшін Гүлжан Төкенқызы көшелерде патруль жүргізеді. Заң бұзушылықтар болса тиісті шара қолданады. Жолдасым да әскери қызметші. Үйде келінім, енем бар. Біз жолдасым екеуміз таңертең кетіп, кешке жұмыстан, қызметтен келеміз. Сол кісінің арқасында жаңағы сол кісі балаларды қарап, баптап отырады. Ату жаттығу болсын, дене шынықтыру болсын жаңағы. Бәріне ынтамен қатысам, өзім жақсы көремін ол жағынан. Атуды да жақсы көремін, жаңағы дене шынықтыруды да жақсы көремін. Саптықты, дайындықты да жақсы көремін жаңағы. Мен енді бала кезімнен әскери қызметші болуды армандадым. Шыны керек спортқа да сол үшін бардым. Офицерлікпен бірге спортты қатар алып жүрген Гүлжанды әріптестері әскердегі балуан қыз деп атап кеткен. Кейіпкеріміз самбодан спорт шебері. Елімізде өткен жарыстардан топ жарып, әлемдік чемпионаттардың бірнеше дүркін жеңімпаз атанған. Спортқа келгенде әкем қарсы болды әрине. Қыз баланың спорт емес деп қарсылық білдірді. Енді мен жаңағы бастапқыда көрейін деп бардым. Соң бір ай өте бір республикалық турнирда бірінші жүлделі орын алғаннан кейін әкем онда өзінің қалауын білсін деп ары қарай жалғастыруға рұқсат берді. Әр спортсменде мінез бар дейді ғой, қандай бір жарақаттарым болды. Кәсіби спортшы болған соң ондай болып тұрады. Бірақ жаңағы өзіме бұл спорт ұнағандықтан спорт шебері деген жаңағы атаққа дейін бардым да, жетістіктерге жеттім. Лейтенант Нусупова Гүлжан очень грамотный. Гүлжан өте сауатты әрі жауапкершілігі мол қызметкер. Жүктелген қызметті тез әрі мүлтіксіз орындайды. Ол осынысымен ортасында сыйлы. Әскери қызметпен отбасылық өмірді үйлестіре білгені өз алдына. Ол спорт десе ішкен асын жерге қоятын азаматша. Ер азаматтармен белдесіп күш сынасады. Тіпті кейбір жігіттерді шаң қаптырады десем де болады. Сондай-ақ самбодан басқа да спорт түрлерімен айналысады. Иә, Гүлжан қазір шаңғы тебуден, нысана көздеуден, жүзуден түрлі сайысқа қатысып бақ сынап жүр. Әскери адам физикалық тұрғыдан үнемі бабында болатыны белгілі. Кейіпкеріміз болашақта спорттың басқа да түрлерін меңгеруді көздейді.